2021 жылдың 11-ші қарашасы күннің алғашқы жартысында қазақстан республикасының антитеррористік орталығының бастамасымен антитеррористік іс қарсы жартас антитеррор 2021 жедел жедел тактикалық оқу жаттығы өткізілді Шыраның мақсата мақсаты терроризмге қарсы күрес жөніндегі шымкент қалалық жедел штаб штабы мүшелерінің олардың жедел топтары мен арнайы бөлімшелерінің функционалдық міндеттерін орындаудағы терроризм актілерінің жолын кесу барысындағы жағдайды бағалаудың іс жүзіндегі дағдылары мен шеберліктерін арттыру болып табылады жаттығулар әртүрлі күрделі тәсілдерді қолдана отырып жауынгерлік жағдайларға барынша жақындатылған жартас антитеррор 2021 оқу іс шарасын өткізу барысында шектеу шаралары оның ішінде автокөліктің қозғалысын шектеу де қарастырылады шымкент қаласының тұрғындарына өткізіліп жатқан оқу жаттығу іс шараларына түсіністікпен қарағандықтары үшін алғыс білдіреміз